Қайырлы күн, құрметті спорт сүйер қауым. Бүгін Мына баспасөз клубында осы кейінгі бір ай ішінде үлкен әрбір спорт сүйер азаматтың құлағын шулатып жүрген республикалық спорттың ешқандай себепсіз, жоспарсыз, жобасыз жабылуына байланысты ата-ананың 500 ата-ананың бүгін айқай көтеріп, жан айқай салып, осы 500 бала ертең қайқа барады, олардың болашағы не күтіп тұр деген үлкен сұраққа жауап таба алмай жүргеніне міне бір айдан астам уақыт болды. Өздеріңізге белгілі, бұл республикалық спорт колледжі біздің қазақ спортының қара шаңырағы. Оның осы өткен ғасырдың 1971 жылы сол мектеп болып қалыптасқан. Содан бері КСР-ның уақытысында, әсіресе тәуелсіз алған кезде көптеген осы олимпиада жеңімпаздары, біздің сол мектептен 8 олимпиада жеңімпазы шыққан. 8 олимпиададан көптеген олимпиададан жүлдегерлері, міне солардың бірі мен қасымда отырмын, Ислам Байрамов, сол мектептің түлегі. Міне мына жерде Жасұлан Қыдырбаев отыр, сол біздің мектептің түлегі. Қазақтың тұңғыш ауыр атлетикадан әлем біріншілігін жеңіп алған біздің сол атақты оқушыларымыздың бірі. Міне осындай ешқандай алаңсыз білімінде алып, спорттың да өздерінің таңдаған мамандықтарының спорттың 12 түрі алып, үлкен бір жетістікке жетіп жүрген мектептің осы жаңа келген министр Абаев мырза менен Ерғалиев деген осы бізге комитетке төраға келді. Келген күннен бастаған әңгімесінің бәрі осы мектепті жабу мәселесі. Енді мен ол жерде 14 жыл қызмет істедім. Сол шашылып жатқан мектепті мен соны жинақтап, өзім Қазақстандағы ең алдыңғы қатардағы мектеп жасадым десем, мен қателеспеймін. Мен ол сөзім үшін жауаптымын. Ол туралы түсірілген фильмде бар. Сол кезінде, сол мен келген кезде 2008 жылы қалай болды? Бүгін күзде қандай нәтижелер болады? Әрбір зал, әрбір жаңағы сол колледждің аумағындағы жаңағы кесенінде әрбір спорттық зал. Міне осындай болашаққа үлкен үмітпен қарап, болашақта осы біздің қазақтың туын желбірететін деген сол жастарымыз, 500 жасымыздың бәрі бүгін көшті қалайын деп отыр. Ең сорақысы, олардың бәрі ата-аналарды алдап, біз сендердің бәріңді міне Каркен Ахметовқа орналастырамыз, Шаңыраққа орналастырамыз деп, сондай бір үлкен жұрттың бәрін алаңдатуы. Ол Каркен Ахметовтың өзінде 200 орындық жатақхана бар. Өздерінде 400 бала оқиды. Сонда қандай жерге апарып, кімді бір баланың үстінде тағы 2 баланы жатқызбақшы ма? Сол сияқты мұғалімдерді де, жаттықтырушыларды да сондай бір сылтауменен жаңағы сол жұмыстан шығару. Сондықтан да мен ойлаймын, бізде оқып шыққан Ислам менен Жасұлан екеуі толықтырып айтады деп ойлаймын. Негізі бұл туралы айтатын мәселе өте көп. Бұл жерде бұларға спортты дамыту емес, үлкен бір коррупциялық схема жатыр. Оны мен осы жақында ғана Жас Алаш газетіне берген үлкен сұхбатымда соның бәрін айтқанмын, өте толық. Оның негізі бар, себебі біздің мемлекет басшысының Қасым-Жомарт Кемелұлы-Тоқаевтың осы әрбір азаматқа осындай спортпен шұғылданамын дегенге соған қаражат беріп, соларды спортқа жақындатып, елдің денсаулығын жоғары көтеріп, біздің халықтың рухын көтеріп деген керемет бастамасының бәрін осы сияқты азаматтар оны бір коррупциялық схема жасап, сол байудың жолын жасап жатыр. Міне мынау солай, тыныш жатқан мектепті келіп әрекет. Мен тағы бір ең соңғы информация айтайын дегенім, осы кеше ғана Париждің, Францияның Нормандиясында әлем біріншілігі өтті, мектептер арасында. Сол біріншілікте Қазақстан 3-ші орын алды. Біздің 85 оқушы жастарымыз осы спорттың әр түрінен әртүрлі жаңағы орындар алды. Соның 8-і біздің Солтүстік республикалық спорт колледжінің балдары. 2 алтын, 4 күміс, 2 қола алып келеді. Одан да қандай табыс болу керек? Бүгін Қазақстанның мектептерінің ортасынан бір мектептен 10%-ын сол медальдарды осы колледждің балдары алып. Сондықтан да осындай қиынсыз істеп отырған қиянатқа еш уақытта шыдауға болмайды. Біз еш уақытта. Бұлардың бәрі біздің мемлекеттің болашағына
балта шауып отырған министр де, комитеттің төрағасы да, бұндай адамдар, спорттан хабары жоқ адамдар спортты басқармауды деп ойлаймын мен. Өмір бойы сол спорттың айналасында жүрмін. Сондықтан ата-ана есебінде, азамат есебінде мен тікелей қарсымын. Мен ойлаймын, бүкіл біздің Қазақстанның халқы қарсы оған. Рахмет. Рахмет, Ислам Ильясович, пожалуйста, вам слово. Добрый день, уважаемый Геннадий. Енді Амалбек ағамыз сонша берген ақпараттан кейін енді алып қосатыным жоқ. Енді мен ары қарай орысша жалғастырайын, иә? Рұқсат болса. Уважаемые друзья, так уж получилось, что сегодня мы здесь оказались по такому вопиющему факту, когда после необдуманных, после неправильных решений хотят реорганизовать колледж и училище Олимпийского резерва. Ну, я сам прошел все ступени учебы в этой школе. В 1986 году еще совсем юным мальчиком приехал в эту школу, поступил. Я вам скажу одно. Я со всей ответственностью, уверенностью могу заявить, что тех результатов, которые я добился на спортивном поприще, в частности в жизни, я полностью благодаря вот этой учебе. Тогда она бытность была республиканская школа-интернат спортивного профиля. Так вот, я благодарен своим преподавателям, воспитателям, тренерам, которые воспитали меня, которые вложили в меня все без остатка. Потому что в то время, ну это еще бытность СССР было, Союза, это была мощная, с материально-технической базой, мощная школа, преподавательский состав, тренерский состав. Целое поколение, целая плеяда за 50 лет, там, ну, начиная с Шамиля Сериков, Давлет Турлуханов, Ермахан Ибраимов, Ольга Шишитина, я вспоминаю Новиков, Люкин, Ермакова, Женя Евгения, вот, дочка прославленного тренера Ермакова, который воспитал в свое время Быкова, да, помните, Анатолий Быков, олимпийский чемпион 1976 года. Поэтому те люди, которые сегодня принимают такие решения, они абсолютно лишены профессионализма, еще раз подчеркиваю. Почему? Потому что школа, она свою актуальность не потеряла. Мало того, что я в своем крайнем интервью с Ерзатом Сергазиным, я обозначил, что Пекин, Китай, когда в 2008 году проводили Олимпийские игры, до этого они готовились заранее. И вот буквально вчера я имел возможность разговаривать с именитыми спортсменами нашими. Они ездили на инспекцию как раз накануне Олимпийских игр. Они говорят, просто нашему удивлению не было предела. Все лучшее, то, что было в Советском Союзе, они переняли, они готовились планомерно, целенаправленно готовились к Олимпийским. Это школа-интернат, институты физической культуры, состояние сборной команд страны, там, я не знаю, спортивные мероприятия, арены. К слову, хочу отметить, соревнования по видам борьбы в Пекине проходили в университете физической культуры. Вот такой зал, скажу. Там, ну, как минимум 5-10 тысяч зрителей вмещалось. То есть, на моей памяти, я вот там сам присутствовал, понятно, в Сиднее участвовал в Олимпийских играх, в Атланте, да, но это была одна из лучших по организации Олимпийских. То есть, страна, Китай, который, бытность, я говорю, еще с детства начинал, мониторил все спортивные виды спорта. Китай практически не подавал никаких признаков, будем так говорить, в кавычках, жизни, да, то есть, таких особых результатов не было. У них настольный теннис был очень сильно развит, помню. Еще раз повторюсь, чемпионом мира первым они по женскому волейболу стали. Но потом, когда с развалом, они переняли все лучшее, что было, опять же повторюсь, в СССР. И эти люди, я имел возможность тоже смотреть первую пресс-конференцию, не пресс-конференцию, вот собрание было в здании училища, да. Ну, элементарно просто, может быть, одним словом назвать, балаган, что они там устроили. Ну, разве так проводят? Ну, люди пришли чайные свои, я не знаю, родители пришли, душа болит, куда столько детей, 500 детей, куда на улицу выбросить? Какой Каркен Ахметов, какой Шангра, кто их примет? У них свои критерии отбора, там, у них своя численность, да, там, учащихся. Поэтому это необдуманные действия, они направлены на то, чтобы разрушить то, что было годами построено. Хотя бы это не надо трогать. Вот мы сейчас, сегодня, я думаю, должны делать обращение на имя президента нашей страны, Касым-Жомарта Кемелевича Токаева, на имя премьера-министра нашей страны Алихана Исмаилова, депутатам парламента, мажилис парламента, потому что они должны остаться в стране, ну и министру культуры, туризма и спорта Даурину Абаеву, его заму,
который курирует спорт, Серик Жараспаев, ну и небезызвестному председателю комитета по физической культуре Самат Ергалиев. То есть, ну, хочется сказать, ребята, ну, есть время еще как ситуацию отмотать назад и не делать глупостей. Хотя бы это не ломайте. Для этого возрастного ценза предусмотрены свои соревнования. Есть соревнования среди кадетов, чемпионаты мира среди юношей, олимпийские игры проводятся. Да. Вот их целевая аудитория, вот она, они должны работать. И те люди по себе знают, сколько людей, сколько мы учились. Мамыров Мавлен, бронзовый призер чемпионата мира олимпийских игр, Кургулиев Магомед. Все мы прошли через эту школу. Много-много известных людей. То есть ту закалку, которую мы прошли в этой школе, она дала нам в жизни все, будем так говорить, в спорте, в плане спорта. Дисциплина, это жестчайшая, жестокая дисциплина, будем так говорить. Малейшее нарушение — отчисление. Полностью самоуправление там будет так говорить. Без утром на завтрак и вечером на ужин, без влажной уборки в спальне нас не пускают. Обязательно должен быть воспитатель, обход, спальня чисто называлась, дата, подпись. То есть вот такая дисциплина, жесточайшая дисциплина будет. Все это было направлено на что? На результат. Поэтому сегодня еще не поздно этим людям отменить вот это свое решение. Ну, правда, они уже какое-то решение уже отменили, да, что в училище сказали, будем отменять, колледж оставить, якобы просвечивалась такая информация. Но тем не менее, еще из их же выступления Самата Ергалиева, мы будем, как он сказал, сборную команду, те, которые отобрались, первые там номера, как он озвучил, вторые номера, третьих, четвертых, пятых, шестых и так далее. То есть для них они будут создавать здесь академию. Так мне хочется сказать, извини меня, для третьих, четвертых, пятых, шестых номеров у нас целая армия вот этих спортивных организаций создана. Куда деваются столько денег, миллионы, миллиарды вливаются в эти центры олимпийской подготовки, школы высшего спортивного мастерства. Мало того, я еще раз подчеркиваю в своем интервью, даже учась в школе, мы защищали и представляли интересы своих регионов. Допустим, Джамбульскую область представлял. Всех по своим регионам, всех разбирали на чемпионатах республики, на первенствах республики и так далее. Поэтому все защищены. Более-менее, который спортсмен стоит на ногах, будем так говорить, его никто не оставит. Даже в момент, когда он закончит, вот как нас вели, мы окончили училище, нас тут же, более-менее те, которые, опять же, перспективных, нас сразу определяли, кто в институт физкультуры, там, ну, однозначно. То есть нас не бросали, нас никто не бросал. Вот такая система была. Они сейчас говорят, что эти люди, так, извините меня, 5-6 номера, это уже, как вам сказать, не все становятся чемпионами, но нас всем помогают. Все, которые себя что-то представляют, всех ведут на уровне сборных, там, юноши, молодежи, студенты, областя, регионы, все берут на себя. Я говорю, никого нигде не бросают. Одной из главных их причин было, что они говорят, что они переходный период, они где-то теряются. Ну и тренеры там выступили, ну, честно говоря, признаться честно, лукавят они, когда такие вещи говорят, что им некуда идти. Есть, ребята, куда идти. Те спортсмены, которые себе что-то представляют, их никто на улице не бросит. Это всегда с годами говорит. Сейчас она так. И сейчас она так. Почему они такие вещи говорят? Но это говорит о том, что непрофессионализм это направлен на простого обывателя, который просто проглотит, да? Вот, лапшу ему на уши повесили. Нет. Абсолютно нельзя. Нельзя трогать эту школу, мое мнение. Абсолютно нельзя. Все общество, спортивное общество, кому не безразлично будущее нашей страны, никому не безразлично будущее наших подрастающего поколения. Да элементарно просто. Где-то будут праздный образ жизни вести, там, я не знаю, курить, распитие спиртных напитков, не дай бог, там, наркотики. Уже какую-то часть населения у нас будет уже подготовлена к этому. Правильно же? Просто занятие спортом. А занятие спортом это что? Это режим, то есть спортивный режим. Поэтому они, с одной стороны, я тоже подчеркну в своем интервью, сейчас они создают социальное напряжение. Ну сейчас куда деваться родителям? Вот что им делать? Правильно? Надо стучаться, ну я понимаю, все в рамках закона, все это надо делать, во все вышестоящие инстанции. Ну, слуги народа, я так говорю, слуги народа должны откликнуться на чаяние народа, должны выслушать. У них еще есть время вот это отмотать и не принимать вот это роковое решение, которое пагубно скажется, в будущем оно скажется пагубно. Да, они говорят еще, что во всех областях у нас есть спортшколы-интернаты, что регионы своих лучших не отпускают. Так вы создайте здесь лучше, что все стремились в эту школу попасть. Правильно? Это должно быть почетно быть в Алмате, учиться в школе, в училище Олимпийского резерва или в Астану поехать. Только так. Это, ну, я думаю, нет таких людей, которые не хотят попасть в Алмату. Правильно? Алмата один из красивейших городов нашей страны. Поэтому все культурные достопримечательности
пожалуйста, предгорье Залийского, Латау. Все хотят здесь быть. Медео здесь, Чебулак здесь, бескрайние просторы, резкоконтинентальный климат, да, будем так говорить. Поэтому, опять же, этих людей я бы предостерег. Опять же, мое обращение к высшему руководству страны. Нужно вмешаться и вот это их непрофессиональное, будем так говорить, решение сделать что-то такое наподобие. Мне кажется, это будет очень глупо и пагубно скажется в будущем на наше подрастающее поколение. Ближайший резерв, который должен пополнять по возрастам и в конечном итоге в сборную страну попасть. Это наши воспитанники этой школы и в целом из Казахстана. У меня все. Спасибо. Спасибо большое. Руслан, пожалуйста, вам слово. Микрофон включите, пожалуйста. Саламатсыздар ма, құрметті баспасөз клубына жиналған сіздер. Енді Бөрде Амалбай мен Ислам ағамыз айтып өткендей, бұл кісілерге асып айтылатындай сөз маман емес, бірақ өзімнің басынан өткен оқиға бір спорттағы оқиға. Ол баста біз спортқа келгеніміз, сонау ауылдан келген бала, біз спорт интернатқа оқуға түстік. Сол кезде Кәкен Ахметовтың спорт мектепте мен оқуға түстім. Одан кейін мектепті бітіріп, мен колледжға түстім. Мен оқыған жылдары ол кезде Кәкен Ахметов мектеп болатын, РКС колледж болатын. РКС колледж болатын. Сол екі айтатына оқитын боламыз. Кәкен Ахметов мектеп оқып, РКС колледж оқып. Сол секілді мен одан кейін сол екі мектепте де оқып, басты ауылдан келген баланы, жаңа Ислам аға айтып отыр, әр бала чемпион болмайды, әр бала өсіп шықпайды деп. Әр баланың өзінің бір баратын беделді бір жеңісі болады, болмаса тоқтайтын бір травма болады, спорттан шектелетін уақыттар болады. Сол үшін де бұл жерде нақты спортқа алатын болсақ, жаңа айтады ғой, 3-ші, 4-ші, 5-ші номердағы спортшыларды осы жерде жаттықтырамыз деп. Онда бізге сборный команда, жаңағы айтып өткендей, ЦОП, сондай жаңағы мемлекеттік органдар бізге не себепті керек? Онда сборныйда жүрген балаларды бағып қағылмаса. Бір ЦОПтың өзі, мен өзім білуім бойынша мысалы, бір ЦОПтың өзі, бір спортшыны, ол ЦОП деген жаңағы юниор дейді, жастар, жасөспірімдер, солар дайындайтын жаңағы организация, оның өзі негізінде бір олимпиадаға дайындап шығатындай мүмкіндіктері бар да, бұл организацияның. Соны айтып өткім келгені, бұл жерде шаңырақ соғылған кезде, шаңырақ мектеп соғылған кезде, бізде Кәкен Ахметовтан біраз спорт түрлері сояққа ауыстырды. Бұл енді менің ойымша бір Алматы қаласында 3 бірдей организация колледж спортымен бірге, үшеуінде мақсаты бағыты бірді. Осыған мен 2016 жылы өзім сол осы спорт клубында жұмыс істеген кезде қатты бір мұқият мән бердім. Асарахина деген бір жас кісі болатын. Сол кісімен ақыл сұрап, Жасұлан, сен енді жассың ғой, жас мамансың, өзіңнің көзқарасын айтсаң деп. Сол кезде мен айтқан болатынмын. Асарахина негізінде менің өзі ойым, шаңырақ ақыры ашылды, шаңырақ мектеп болса, Кәкен Ахметов колледж болса, ал РКС университет болса. 3 жаңағы организация бір қалады. Сонда басқа қаладан келетін оқушыларға, басқа қаладан келетін спортсмендерге үлкен бір мотивация болады. Одан кейін спортта мынандай бір ұғым бар. Мысалы, Ислам ағамыз айтады, мысалы, адам спортқа барса да, қажеге барса да, спортшыны мысалы бір жерге апарып, 2 жылға тастан, оның результаты өспейді. Оның результаты өспейді, өйткені оның локациясының өзгермеу себебінен, ол бір жерге үйрену себебінен балада жаңағы тұрғылықты постоянно жаңағы бір үйреншікті қалып болады. Сол үшін де ол мектепті жаңағы шаңырақта оқып, колледжға түскісі келсе, колледжға түскісі келсе, университет түседі дегендей. Өйткені өздеріңіз білетіндей, бізде бір спорт университеті бар, жаңағы Казас. Оның өзі бізде жартылай жаңағы жекеменшікті. Сол себепті нақты мемлекетті прямой министерствоға қарайтын сондай бір университет болса, онда әлбетте жақсы болады. Басқа облыстарда мысалы
республикалық уровеньдегі жаңағы спорт мектептері бар. Ол жақтан да сол біздің РКС-ға келіп университетке түсетін. Басқа жаңағы облыстардан да сол мектептерді бітіріп келіп колледжға түседі. Шаңырақ үлкен, базасы үлкен, өзге тағы да жаңағы общежитие салуға мүмкіндіктер бар мысалға. Сол үшін мен өзімнің көзқарасым, бұл жерде бір маман деп айтпаймын, өзімнің басымнан кешкеннен кейін, өзімнің басымнан өткеннен кейін, спортта болғаннан кейін, соны көргеннен кейін айтып отырмын. Негізінде бір қазіргі таңда енді спорттың жан-жақты спортты жаңағы қыспақтауда ғой. Ана спортты жаңағы олимпиададан алып тастау, ана спортты жаңағы олимпиадаға жеткізбеу болмаса бір спорт түрінен жаңағы пятиборьеда жақында жаңағы не болып жатыр, ат спортын пятиборьедан алып тастау дегендей спортта көптеген өзгерістер болып жатыр. Сол өзгерістерге бір нақты шешім қабылдайтын жоғарыдағы спортты басқарып отырған ағалар сондай бір адал шешім қабылдап шығарады дегенде мен үлкен сенімдім. Рахмет. Спасибо большое. Господин Анапьянов, пожалуйста. Дорогие коллеги, я хотел остановиться в первую очередь на истории Республиканского колледжа спорта, который воспитал десятки чемпионов мира, десятки чемпионов Европы и Азии, несколько десятков, даже сотни, наверное, чемпионов республики, и 8 олимпийских чемпионов, и более 10 олимпийских игр. Все эти успехи прошли на моих глазах. Я имею стаж более 45 лет в журналистике, и мне приходилось писать практически обо всех спортсменах, которые учились в этом республиканском колледже спорта. В одно время это была республиканская школа-интернат для одаренных в спорте детей номер 6. Я работал в газете «Вечерняя Алмата» и вспоминаю времена, когда наш известный журналист Вадим Анапьянов выступает сейчас. Очень на высоком уровне. Период Советского Союза, 80-е годы. У нас были чемпионы даже по игровым видам спорта. Хоккей с мячом, водное поло. Кайрат занимал одни, пусть не призерах. В общем, вердикт ясен, РКС должен жить. Да,